12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, құрметті жамағат. Қасиетті Рамазан айы баршамызға мүбәрәк болсын. Алладан тілеген дұға тілектерімізді Аллаһу тағала қабыл етсін. Рамазан айында ең әуелі біздер 5 парыздың бірін орындаймыз. Ол ораза. Оразаны ұстау, ораза деген сөз негізінде араб тілінде сауым деп аталады. Бұл тыйылу деген мағынаны білдіреді. Ендігі қасиетті Рамазан айында осы оразаны ұстау барлық мұсылмандарға парыз етілген. Ендігі баршамыз білеміз, ислам дінінде 5 парыз бар. Оның ең алғашқысы иман келтіру. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Алладан басқа тәңір жоқ, Мухаммед оның елшісі деген мағынаны білдіреді. Міне осыны орындау арқылы бірінші парызды орындаған боламыз. Және де мұсылманның қатарынан боламыз. Ал екінші парыз ол күнделікті 5 уақыт намазымыз. Күніне 5 рет намаз оқу әрбір мұсылманның мойнындағы парыз амалы. Дәл осылайша үшінші парызымызда бұл қасиетті Рамазан айы келген кезінде осы Рамазан айында ішіп жеуден тыйылу. Сауым деп аталғаны сияқты. Ендігі осы Рамазан айын әрбір мұсылман баласы асыға күтуі қажет. Ал ендігі осы Рамазан айы келген кезінде біздер толықтай өзімізді дайындықпен күтуіміз керек. Ал ендігі осы Рамазан айында күндіз бойы тыйылып, кешке ауыз ашуымыздың өзінің мән мағынасы Алланың берген ризық несібесінің қадірін білуіміз, осыны түсінуіміз, кешке баршамыз бір-бірімізге қуаныш сыйлауымыз. Ал ендігі осы Рамазан айында келген кезінде біздер қуана білуіміз керекпіз. Қасиетті Рамазан айында әрбір жасалған амалдар 10 еселеген сауапқа айналады. Тіпті одан да көп сауаптарға ие боламыз. Сол себептен қасиетті Рамазан айында көп деген құлшылық жасауға әрекет жасауымыз керекпіз. Жаман іс әрекеттерден тыйылуымыз керекпіз. Жақсы амалдарды көбірек жасауымыз керекпіз. Ал ендігі осы қасиетті ораза айында сәуім деген сөзімен тыйылу дегенді білдіргендігіндей, біз тек қана ішіп жеуден емес, басқа барлық нәрселерден, жаман атты нәрселердің барлығынан тыйылуымыз керекпіз. Боғауыздан, ішімдік ішуден, тағы басқа жамандықтардан, ұрлық жасаудан қандай да жаман атты іс болатын болса, соның барлығынан да тыйыла білуіміз керекпіз. Сонда ғана біздің оразамыз толықтай болмақ. Ал егер де біз тек ішіп жеуден тыйылып, басқа істердің барлығын істеп жүретін болсақ, онда біздің оразамыз тек аштықпен өткен болады. Сауапты амалдарымыз кем болмақ. Сол себептен қасиетті Рамазан айында барымызша сауапты амалдарды көбірек жасайық. Ендігі осы қасиетті Рамазан айының бір артықшылығы өзінің нұрлануымен. Осы айда көп деген амалдарды істеуімізбен, көп деген нәрселерден тыйылуымызбен, осы айда сауапты құлшылықтардың да есесі саны көп болмақ. Осы айда ораза ұстауымыз, тарауих намазын оқуымыз, қандай да көп деген бір құлшылық амалдарды жасауымыз, Құранды көбірек оқуымыз, қайталауымыз, намаздарды, нәпіл намаздарды көбірек қосып оқуымыз біздің амал дәптерімізге үлкен сауапты амал болмақ. Ал ендігі өзімізде көз алдымызға бір елестетіп көрейікші. Бір жерде үлкен бір акция, жеңілдіктер жүріп жатыр дейтін болса, біздер сол жерге бірден жетіп барамыз. Күнінің шектеуін айтатын болса, ал ендігі бұл ислам дініндегі мол сауапқа ие болатын уақытымыз, біздің жеңілдігіміз осы қасиетті Рамазан айының туылғаннан бастап аяқталғанына дейін. Ендігі осы Рамазан айында қолымыздан келгенше көбірек сауапты амалдарды жасайық. Және де осы айда қолымыздан келгенше құлшылықтарымызды көбейтейік. Бір жамандық іс әрекеттеріміз бар болса, сол іс әрекеттерімізден Алланың разылығы үшін тыйылайық. Сол нәрселерді тәрк етейік. Сонда ғана біз
жеңісте болған боламыз. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келе жатып бір үлкен соғыстан сахабалардың барлығын айтады. Сендерге бұдан да үлкен соғысты айтайын ба дейді. Бұдан да үлкен соғыс алдымызда күтіп тұр дейді. Сонда ол қандай соғыс? Біз оған жарамаймыз деген кезінде нәпсімен күресуіміз дейді. Міне, қасиетті Рамазан айында нәпсімен күресетін кезіміз. Осы айда қолымыздан келгенше өзімізді жаман нәрселердің барлығынан тыйып, жақсы амалдарға қарай барымызша көбірек ұмтылайық. Көп қолымыздан келгенше сауапты амалдарды көбірек орындайық. Қолымыздан келгенше көп деген керекті өзіміздің амал дәптерімізге мол сауабынан жасалынатын амалдарды істейік. Өзімізге әр бір күнімізді таразыға салайық. Бүгін мен Алланың разылығы үшін қандай амал жасадым деген сұрақты өзімізге жиі қояйық. Бұл сұрақты қоюдағы бізге үлкен үлес беретіндігін ешқашан ұмытпайық. Себебі бұл амал медреселердің қабырғасынан қайталанып келе жатқан амал. Әр бір медресенің табалдырығын аттаған шәкіртті көретін болсақ, олардың көздері осы жазуға әрдайым да түсіп жүрген. Себебі медреселердің барлығында бүгін сен Алланың разылығы үшін не істедің деген жазуды жазып қояды. Ал оны оқи тұрып өз-өзімізге есеп береміз. Бүгін мен Алланың разылығы үшін қандай амал жасадым? Неше Құранның аятын жаттадым? Қаншама хадистерді үйрендім? Қаншама шариғатты оқып білдім? Қандай қайсы адамға қандай жақсылық жасадым деген өзімізге таразылаймыз. Сол себептен осы амалымызды біздер күнделікті өзімізден есебімізде жасайық. Алланың алдында біз қандай сауапты амал істедік, өзімізге өзіміз есебімізді берейік. Осы амалды жасау арқылы мұсылман өзінің дәрежесін әрдайымда көтереткен. Сол себептен құрметті ағайындар, әрдайым өзіміздің амалдарымызды таразылап жүрейік. Әрбір амалымызға көз жүгіртейік. Бәлкім сол амалымыз бізді жәннәтпен сүйіншілейтін амалдардың бірі болмақ. Қасиетті Рамазан айының оразасын толықтай ұстайық. Қолымыздан келгенше осы айда көптеген сауапты амалдарды жасайық. Мейлінше тіпті бір бауырыңызға, бір мұсылманға жарты құрмамен болса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, ауызашар беретін болса, онда үлкен сауапқа ие болмақпыз иншалла. Себебі әрбір амалымыз біздің ниетімізге байланысты. Не нәрсені ниет етіп орындаймыз, сол нәрсенің Аллаху тағала бізге сауабын бермек. Сол себепті қасиетті Рамазан айында, осы нұр шашқан айда біздер қолымыздан келгенше көп деген сауапты амалдарды жасайық. Қолымыздан келгенше молынанша өзімізге, амал дәптерімізге сауап болып келетін істерді істейік. Аллаху тағала баршамыздың амал дәптерімізді мол сауапқа ие болған болсын. Және де иншалла қиямет күні жүздерімізді жарқын қылсын. Бәрбіріміздің іс әрекеттерімізді, амалдарымыздың тек қана сауапты істерден болатын амалдардан қылсын. Аллаху тағала бәріміздің ниет етіп жүрген істеріміздің жақсы сауапты істерімізге жетіп, соны орындауды нәсіп етсін. Себебі бұл жанаға осы үш амалды айтып өттім сауапты, соның ендігі төртіншісі болатын болса, ол зекет, парыз. Осы зекетті беруде барлық мұсылмандарға парыз болған. Ал ендігі соның ішінде нисап мөлшері толған мұсылмандарға, егерде дүниеміздің өзінің нисап мөлшеріне толып тұрған болатын болса, онда біз сол дүниеміздің 40-тан бірін қасымызда бізден төмен жағдайы кедей мүшкіл отбасыларға беруіміз біздің мойнымыздағы парызымыз. Ал одан кейінгі мына құрбан айттың кезінде үлкен қажылықты орындау. Аллаху тағала баршамызға осы бес парызды толықтай орындап, қасиетті Рамазан айында мол сауапқа ие болуды нәсіп етсін. Аллаху акбар, Аллаху